Қош келдіңіздер арнама. Натуропатия зерттеушісі Ибн Сина атындағы шығыс халық медицинасының өкілінің сұхбатынан аударма ұсынамын. Бүгін ең қажет, ең керекті витамин туралы айтатын боламын. В12 витамині денсаулығымыз үшін өте қажет. Аяқтың дірілдеуі, әлсіздік, қан аздық, темірдің аздығы, дененің қуаты, жүйке жүйесі бәрі витамин 12-ге байланысты. Дәрігерлердің айтуы бойынша, мал өнімдерін жемесең ауырасың, витаминдерің аз болады дейді. Мысалы, қан аздыққа малдың шала піскен бауырын жеуге кеңес береді. В12 витаминін табиғат өнімдерінен де табуға болады. Мысалы, бірінші көзі теңіз балдырларының барлық түрлерінде. Теңіз балдырлары барлық жерде сатылады, қол жетімді. Осыны сумен араластырып, паста жасап, алып күнделікті 2 шай қасығын қолдануға болады. Онда йод көп, қалқанша безге өте пайдалы, ешқандай зоб болмайды. Таныс дәрігерімнің айтуы бойынша, көп адамдар осы қалқанша бездің обырынан қайтыс болады. Бірақ оны жасырады, ешкімге айтпайды. Керек десеңіздер, ауырған адамдардың өздері де білмейді. Екінші көзі, яғни ашытылған сояда көп кездеседі. Ашытылған соядан жасалған мисо пастасы. Базарда корейстер сатады. Бір күнге бір шай қасығын ішіп жүру қажет. Үшінші, зығыр дәнінде. Яғни зығыр дәнін ұнтақ жасап, дәнінен күнделікті пайдалануға болады. Ұнтақтаған кезде, сол кезде пайдалану керек. Ұзақ тұрып қалса, қышқыл болып кетеді. Аликамент. Төртінші, үйде өсірілген тауықтың жұмыртқасының сарысында. Мысалы, сиыр, ет, сүт, сүйек, немесе самса, шашлык жемесе де, сиырдың етінде В12 бар. Әрине шөптен алады. Тауықта да солай шөптен алады. Бесінші, темпей. Ашытылған бұл да со ашытылған соядан жасалынған нан. Жетінші, сиыр сүтінде. Тек таза шөп жеген болуы керек. Химиялық дәрі егілмеген болса, онда сиырдың сүтінде В12 көп болады. Осылармен қоса жеміс, жидектерді, әсіресе шикі көкөністерді қолдану қажет. Бәрінен бұрын өттің жұмысына көңіл бөлу қажет. Паразиттер, құрттар В12-ні мен қоректенгенді жақсы көреді. Сол үшін паразиттермен күресу керек. Оларды жойып, ағзадан шығарып отыру қажет. Үш ай паразиттерді жоятын шөп тұмбаларын пайдаланып, бір ай демалуға болады. Стресстен, яғни қобалжудан да В12 витамині жоғалады. Тамырлар тарылып кететін болады. Стресс болғанда және де өт жиырылып қалады. Япониядағы монах Фудзи 99 жаста «Мен ештеңе білмеймін, сіз менен көп білесіз» деп күліп отыра береді. Сол сияқты салмақты болуымыз қажет. Алла, мен бәріне ризамын, мен бақыттымын. Шүкіршілік деп отыруға жет. В12 сонымен қатар жуылмаған өсімдік жапырақтарында да болады. Соя бұршақ. Корейстер ашытылған соядан мисо жасайды. Мисо ас қорытуды жеңілдетеді. Микрофлораларымызды нәрлендіреді. Іштегі ауру тудыратын бактерияларды жояды. Және ішек жұмысын қалыпқа келтіреді. Ал темпей холестеринді төмендетеді. Темпей протеинге бай Индонезия наны соядан жасалады. Сояның құрамы етпен тең. Дүкендерде қатырылған түрі сатылады. Осымен аударманы аяқтаймын. Ақпараттар ұнап жатса, каналыма тіркеліп, видеоны дос жарандарыңызға тарқатып, қолдау көрсетіңіздер. Тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Ем болсын.
тек қана өз дәрігерлеріңізбен кеңесе отырып пайдаланыңыздар.